Excel, Word, Canva, Zoom, Google бәрі күнделікті істерімізге қажетті қосымшалар болып табылады. Ал олар қазақша сөйлесе ше? Сәлеметсіздер ме? Сіздермен мен Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің 3-ші курс студенті Құдайбергенова Аружан Нұрлыбековна. Ал біз шығарылымды бастайық. Ал ендеше қазақша баламаларға кезек берсек. Excel кесте шебері, Word мәтін шебері, PowerPoint слайд сиқыршысы, Canva көркем құрастырушы болса, Photoshop сурет сиқыршысы, Point сурет салғыш, Google Doc онлайн жазарман, Zoom бейнебаланс алаңы. Қазақстан Республикасының тіл туралы заңына сәйкес мемлекеттік тіл барлық салада қолданылуы тиіс. Цифрлық орта да соның бір бөлігі. Дегенмен, атаулардың авторлық құқығы болғандықтан ресми аудара алмаймыз, себебі бұл әлемдік ортақ қосымшалар. Қосымшаларды қазақша атау тілдің қуатын сезіну. Әр технология қазақ тілінде сөйлесін.